Енді сарапшылардың пікірлеріне келсек, саясаттанушы Талғат Қалиевтің телеграм-каналда жариялаған пайымынан үзінді. 20 жылда әскери қоймаларда 8 жарылыс болды, 4-еуі арыста. Оқ-дәріні сақтау және утилдеу бойынша терең әрі жүйелі проблемалар бар екені анық. Бізде ғана емес. Ресей қоймаларында да жарылыстар болып жатады. Бұл совет армиясынан қалған ортақ аурулар немесе ортақ дәстүрлер. Алайда бізде де оларда да қателікті түзеу бойынша жұмыс істелмейтін сияқты. Қоймалар әлі күнге дейін елді мекендерге жақын орналасқан. Бұл азаматтардың қауіпсіздігі үшін де, әскери құпиялық үшін де қауіпті. Екінші мәселе утилдеу. Ескірген, жарамсыз оқ-дәрінің көзі жойылатындықтан бұл процесті тәуелсіз аудиторларды тарта отырып жүргізуге болады. Бастысы жалпы армияның күйі. Армияны көне советтік дәстүрлерден арылта алмадық. Кезекті жұлдызшаларын олар стаханға салып жуады. Әскердегі сөз қолданысының 80 жылдардағыдан айырмашылығы жоқ. Әлімжеттік көрсетпейтін, таяқсыз армия құрсақ қой. Кәсіби. Мүмкін жарылыстар тоқтар. Бүкіл әскери қоймаларда кешенді ревизия жүргізсе. Сонымен бірге ұлттық қауіпсіздік комитетінің құрметті қызметкері Ержан Исақұловтың пікірін сұрағанбыз, тыңдайық. Менің ойымша президентке айтқан міне, біз барлығын шығардық, залалсыздандырдық, соны жойып тастадық деп. Ал мынандай жағдайдан кейін қалай айтуға болады? Менің ойымша әскери адамдардың жауаптылығының төмендігінде ойлаймын. Ал сол жерге арыстан снарядтарды алып барып қойған. Ал менің білетінім, арыстағы снарядтардың барлығы кезінде Ауғанстаннан шығарылған снарядтар. Олар қазіргі кезде ешқандай әскери сала бойынша қолданылуы мүмкін емес. Оны ол жерге алып баруының басты себебі менің ойымша соның жаңағы мысын қорғасының жарылыс заттарын алып соны сату. Менің ойымша осы жарылысты тексеру кезінде соның дәл нақты себебін тауып алады деп мен ойламаймын. Өйткені 500 тонна тротилдің жарылған жерінде бірденге қалады деп ойлауға негіз жоқ қой. Менің ойымша ол жерде сол складта қандай дүние барлар екенін сондай қағаздарды құжаттар болған болу керек. Бірақ сондай жарылыстан кейін менің ойымша оның барлығы қазір жоқ болып кетті. Адамдар да жоқ. Әскери қоймалардың барлығын жақсылап тексеру керек. Ал енді сондай тексерістен өткеннен кейін біздің жемқорлар пәленбай миллиард жеп кетіп жатыр ғой. Сонан кейін біздің мемлекетте әр жылы пәленбай миллиард теңгелер игерілмей жатыр. Соларды жұмсап, менің ойымша барлығын сатып алу керек.